Армыстар құрметті көрермен эфирде сауда бағдарламасы студияда мен диас оразов Қасы индексі бүгін төмендеп кетті индекс қоржындағы көптегін акциялар жаппай сатылымға шығарылды Үсі көшін Қазақ Телеком акциялары бастады компания акциясының 2 баттап, ұрады. бір данасы екі бүтін оннан бес пайыз қымбаттап баттап жеті мың екі жүз теңгені құрады бірқатар маңызды корпоративтік жаңалықтар аясында осы жылы Қазақ Телекомның акциялар тым жоғары құбылмалылықты байқатты 2019 жылдың қазан айындағы өсудің негізгі драйвері компанияның 2019 жылдың соңында спо бойынша жоспарларына қатысты жаңалықтар болды оған қоса қазақтелеком мен қазақстан даму банкі арасында шалғайдағы ауылдарға интернет желісіне толыққанды қолжетімділікті ұсыну жобасын қаржыландыруға арналған несие жол желісін ашу жөнінде келісімге қол қоюы инвесторлар үшін компанияның жаңа өсу деңгейін көрсетті қазан айының соңындағы жақсы қаржылық нәтижелері компанияның бағалы қағаздарына қолдау бола білді қаржы келетін болсақ мемлекеттік құнды қағаздарымен жасалған бір күндік репо операциясының табыстылығы 84 бүтін ұрат, 4 пайыз ал бір күндік доллар своптары 7 байызтық пунктке жоғарылап жылық ставкасы 8 бүтін оннан 2 пайызға тең болды теңге профицитінің өтімділігі жағдайында ұлттық банктің операциялары бойынша ашық позиция өсіп келеді және төрт триллионға жуық валюта нарығында сәрсенбінің сауда қорытындысы бойынша ақш долларының ресми бағамы елу үш тиынға төмендеп үш жүз сексен тоғыз теңге теңесті ақш пен қытай арасындағы сауда келіссөздерінің нақты бір келісімнің жоқтығынан ресей рублі 64 төрт рубльден жоғары деңгейде саудалануда бренд маркалы мұнай бағасы 1 пайызға арзандады қазір барреліне алпыс бір бүтін оннан 5 долларды энергетика агенттігі world Outlook-тың жылдық есебін жариялады мамандардың болжауы бойынша 2025 жылға дейін мұнайға деген сұраныс өседі алайда 2025 жылдан кейін жағармайды тиімді пайдалану және электромобиль жолдар үлесінің артатындығына байланысты мұлайға сұраныс төмендейді дейді мамандар сауда қорытындысы бойынша биржалық орташа бағам үш жүз сексен тоғыз теңге отыз бес сауда көлемі алпыс миллион долларға теңесті ресей валютасының бағамы үш тиынға кеміп алты теңге алты тиынды құрады ал юань бағамы сол күйі өзгерген жоқ елу бес теңге қырық алты тиынға тұрақтап қала берді сіздермен эфирде болған сауда бағдарламасы келесі кездескенше сау болыңыздар